Итті үй күзетуге, адамдарды құтқаруға, немесе зағип жандарды ертіп жүруге үйрету тек кәсіби кинологтың қолынан келетін іс. Мұндай мамандар төрт аяқты достардың барлық мінез құлқын, қыр-сырын жетік білет. Иттерді бағып қағу, оқыту, баулу кинологтардың сүйікті ісі. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің демекші, Жанар Сәдуақасова ата-ана жолын қуып, кинолог мамандығын таңдады. Иттерді бала кезінен жақсы көргендіктен, мектеп қабырғасында жүргенде кинология үйірмесіне де қатысқан. Основное направление – это дрессировка собак. Негізгі бағытымыз иттерді жаттықтыру, үйрету, өзіне баулу. Кинолог иттерден нормативтер бойынша емтихан алады десек те болады. Мұндай іспен айналысу үшін арнайы диплом қажет. Жанардың айтуынша өте шыдамды, батыл және өзіне сенімді адамдардан ғана мықты кинолог шығады. Иттің тілін табу үшін үйретушінің жетекшілік қабілеті де жоғары болуы тиіс. Очень большая проблема. Очень часто бывает приводят собак. Қожайындар келетте иттерін үйретіп беруімізді өтінеді. Сабақтар аяқталған соң өз итін өзі танымай қалып жататындар бар. Қалай баулудыңыз деп сұрап жатады. Иттің маңдайынан сипап сөйлесу керек және ойнау қажет. Сонда ғана ол сенің нағыз досың айналып айтқаныңды орындай бастайды. Нарабатывается очень хороший контакт. Ит үйрету ісінің майталман атану үшін жануарларды жақсы көру жеткіліксіз. Кәсіби білімнің болуы да маңызды. Алматыда оны кинологиялық орталықтар жанындағы арнайы курстардан үйренуге болады. Оқу мерзімі 2 ай. Бұл уақыт ішінде сіз ветеринария мен иттерді үйретудің негіздерін меңгересіз. Для любого человека, кто, допустим, хочет этим заняться, это просто любовь к своей собаке. Итті баулығысы келетін адам ең алдымен оны жақсы көруі тиіс. Үй жануарына отбасы мүшесі ретінде қараса ғана ит оған бағына бастайды. Ал кәсіби маман болғысы келетіндер арнайы оқуларды оқыған абзал. Белгілі бір тұқыммен айналысып, соны зерттемейінше кинолог атана алмайсыз. Ең көп тер төгуді талап ететін ит тұқымы ол немістің овчаркасы. Самая трудная порода из всех пород – это немецкая овчарка. Кинологтың жалақысы оның біліктілігі мен еңбек өтілі, қарамағындағы жануарлар санына байланысты белгіленеді. Ит көп болған сайын айлық та жоғарылайды. Мұндай мамандардың жалақысы орта есеппен 100 000 теңгеден жоғары болады. Грин дүкеніне сатушы кассирлер, әкімшілер, жүк түсірушілер қажет. Анықтама телефоны 355-64-30. Атлант медиа холдингіне сауда өкілдері, маркетологтар, промоутерлер қажет. Анықтама телефоны 397-57-91. Пицца ин кафесіне кассир оператор, даяшылар, музыканттар, бармендер қажет. Анықтама телефоны 381-45-22.